Ассаламу алейкум, қайырлы таң, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге арайлы таң бағдарламасы, бізбен бірге болыңыздар. Таңертен қандай көңіл күймен оянсаңыз, бүкіл күніңізді дәл солай өткізесіз. Ендеше арайлы таң бағдарламасымен жақсы көңіл күймен бастап, күндеріңізді сәтті өткізіңіздер. Доброе утро, доброго дня, дорогие телезрители. Пусть эта новая трудовая неделя будет для всех продуктивной и успешной. Кто-то начинает свое утро с утренней разминки. Ал кейбір адамдар өз таңдарын біршіні шаймен қарсы алады. Ну а кто-то вместо чая предпочитает чашечку крепкого кофе. Не болса да, арайлы таң бағдарламасын тамашалай отырып, біршіні кофе болсын, біршіні шай болсын, әйтеуір біздің бағдарламадан бір жақсы көңіл күй алып, бізбен бірге болыңыздар. Кстати, о кофе. Ты знаешь, Еркебулан, кофеин является самым известным и доступным наркотиком в мире. Я бұның естуім бар, және де кофені күнделікті тек қана бір шыны ішу керек, оны көп ішуге адам денсаулығына зиян. Дорогие телезрители, в следующем сюжете мы расскажем о пользе и вреде кофе. Кофе – напиток, богатый антиоксидантами, защищающими клетки человеческого организма от токсинов и химикатов. В этом году было опубликовано исследование, в котором говорится, что употребление 3 чашек кофе в день помогает снизить риски многих заболеваний, в том числе сердечно-сосудистых. Кофе хорошо влияет на различные процессы в организме. В частности, на 40% уменьшает риск рака печени у людей-носителей вируса гепатита С. Повышает давление, уменьшает проявление вызванного алкоголем панкреатита. Кофе на 18-60% уменьшает риск развития болезни Паркинсона. Любители кофе реже болеют диабетом, а у людей, которые быстро разрушают кофеин, этот напиток снижает развитие сердечно-сосудистых болезней. А еще кофе хорошо в борьбе с сонливостью. Но кофеин является стимулятором, его чрезмерное употребление может вредить здоровью. Беременным рекомендуют снизить ежедневную дозу кофеина, потому что он может влиять на набор веса эмбрионом и иногда даже привести к невынашиванию беременности. Британская служба здравоохранения рекомендует беременным женщинам употреблять не более 200 мг кофеина в день, то есть чуть больше кружки заварного кофе или 2 кружки быстрорастворимого. Британская кофейная ассоциация утверждает, что кофе – самый популярный напиток в мире. По этим данным, ежедневно в мире выпивается 2 миллиарда чашек. Жеңілдіктер мен жаппай сатылым. Бұл құдды бір құпия сөз секілді, себебі дәл осы сөзді естігенде адамдар сауда орындарына ағылып, тіпті ине шаншар орын болмайды. Да, особенно эти слова нравятся шопоголикам, которые не устают совершать покупки каждый день. Кстати, дорогие телезрители, в предновогодний период многие компании, торговые центры объявляют скидки и тотальные распродажи. Ендеше келесі бейнеөзігімізге назар аударайық, арнамыздан алыстамаңыз. Жеңілдіктер мен жаппай сатылымдар көбіне бізді өз иіріміне елтіп, босқа ақша құртуға итермелейді. Сол себепті қандай да бір затты жеңілдікпен сатып алмас бұрын, басқа да дүкендердегі бағаға көз жүгірткен абзал болар. Батыс елдерде жеңілдіктер үйреншікті жағдайға жатады. Өйткені жеңілдік жасау Еуропада 18-ші ғасырда пайда болды. Яғни, саудагерлерге қоймаларын жаңа тауарға жедел босату керек болғандықтан, олар ескі тауарды құнсыз сата салатын. Бұл бүгінгі таңда да бар үрдіс. Сондықтан маусым аяқталатын кезде бағалар да түседі. Мысалы, сіз қысқы тонды қараша желтоқсан айында бір бағаға сатып алатын болсаңыз, ақпан-наурыз айында ол бірнеше есеге төмен болатын анық. Заманына қарай адымы демекші, бүгінгі таңда жеңілдіктердің барлығы дүкен әкімшілігімен алдын ала жоспарланады. Бұл саудагерлерге ешқандай шығын әкелмейтін, дегенмен өтпей тұрған тауарды өткізуге көмектесетін науқандардың бірі. Көп жағдайда дүкен есіктеріндегі жеңілдіктер сөзі адамның назарын аударту үшін жазылады. Ал дүкенге кірген адам бағалардың расымен төмен екенін аңғарады. Бірақ ол жеңілдік өтпей тұрған немесе 1-2 данасы ғана қалған киім-кешекке жасалады. Жеңілдіктер маусымдық, үдемелі, мерекелік, жарнамалық, қарапайым болады және олардың әр қайсының өзіндік мақсаты бар. Айдана, сеннен бір нәрсе сұрайыншы. Сен жыландардың қорқасың ба?
Да, Эркеблан, конечно, я боюсь змей, и я знаю, что эта фобия называется герпетофобией. Герпетофобия – это один из видов зоофобии, то есть боязнь змей. Почему я их боюсь, я не могу объяснить, но один их вид приводит меня в ужас. Айдана, жылан синуан ойлағандай қорқатын жануардың қатарына жатпайды екен. Жылан туралы біздің келесі бейнеюзігімізден қарап, келесі одан қорқпайсын деген үміттенем. Ну, я тоже на это надеюсь, дорогие телезрители. В следующем сюжете мы расскажем об интересных фактах о змеи. Жылан жұмбаққа тулы тіршілік иесі. Жыланның әлем бойынша 2600-ге жуық түрі белгілі. Ең бір қызығы, жыландар бір туғанда 75 жыланды дүниеге алып келеді. Қадым замандарда жел маясына мініп, жере құзеген асанғайға тамыз, бұл туралы аяғы жоқ, қылы жоқ, жылан қайтып күн көрер деп бекер айтпаған. Оның бойында әлі де ашылмаған талай құпиялар бар секілді. Ең көбі сарыбас жыландар. Олардың 1500-дей түрі бар. Қазақстанда 5 тұқымдасқа жататын соқыр жыландар, айдахарлар, сарыбас жыландар түрі, сұр жыландар, бозша жыландардың 18 түрі белгілі. Жыландар тек қана Антарктидада ғана мекендемейді. Сіз бен біз жылан ысылынан қорқып жүрген болсақ, мексикалық бөбектер шөпқоректі жыландармен ойнағанды ұнатады екен. Жылан оның еңдік қасиеті 17-ші ғасырда белгілі болды. Франческо Реди деген адам мұны алғаш ашқан деген мәлімет бар. Бүгінгі медицинаның басты белгісі болған символ тілін сумаңдатқан шіңішке жылан 16-шы ғасырдан бастап қолданысқа енген. Африкалықтар өздерінің улы сарыбас жыландарын қалталы азаматтарға ғимараттарды қорғайтын күзетші қызметін атқару үшін жалға береді екен және аспайда таппайтын көрінеді. Жыландар айлар бойы нәр татпастан өмір сүре алады. Овен, выполняйте работу тщательно, аккуратно, будьте пунктуальны. Появятся интересные дела, задачи, решение которых увлечет вас по-настоящему. Ваши таланты не останутся незамеченными, интуиция не подведет, и благодаря ее подсказкам вы не допустите серьезных ошибок. Телец. Все будет спориться в ваших руках, и дома справитесь со всеми бытовыми вопросами, и на работе блеснете знаниями. Ваши победы заметят, и найдутся люди, которые захотят познакомиться с вами поближе. Близнецы. Настройтесь справляться с проблемами своим умом и силами. Перед поворотом к лучшему ситуация может ухудшиться. Сейчас вашего внимания требуют важные дела. Не стоит доверять первому впечатлению, принимать решения на ходу. Усильте бдительность в вопросах, ответы на которые зависят от других людей. Рак. Все, что развивалось в последние недели, приобретет большой размах. Это ваше время, и нужно использовать перемены на пользу своим планам, даже неожиданные и не совсем комфортные. Есть возможность переломить негативный сценарий, если учесть все интересы оппонента. Лев. Придется проявить настойчивость, чтобы разрулить обстоятельства так, как нужно вам. Если какая-то тема вернулась на доработку, пересмотрите свое отношение, подкорректируйте действия и постарайтесь использовать ситуации для собственной выгоды. Дева. Желающим кардинально изменить свою жизнь, карты в руки. Неожиданные возможности могут появиться у партнера, по браку или у кого-то из членов семьи. Ваш выбор должен идти вслед за переменами, не раньше. Весы. На работе намечаются большие перемены. Готовьте новое дело. Обстоятельства выводят вас в центр внимания. Это нужно использовать на пользу своим перспективам. Также пришло время заняться проблемами, которые сами по себе не хотят решаться. Скорпион. Ваши успехи неожиданным образом могут быть связаны с симпатиями и протекцией людей, которым захотелось вам помочь. Появится потребность в расширении связи и собственного влияния на окружение. Стрелец. Используйте это время для переориентации в сфере деятельности или образе жизни. Создается нужный настрой для практического использования накопленной информации. Нужно делать упор на качество, но придется удерживать внимание на многих вещах одновременно. Козерог. Чем сложнее задача ставить жизнь, тем эффективнее становится ваша деятельность. Вы демонстрируете свой креатив и тянете нагрузку за двоих. Чередуйте работу с приятными мероприятиями.
Водолей. Действуйте вместе с партнерами. По крайней мере, советуйтесь с ними, если собираетесь сделать что-то существенное. Помощь вам тоже не помешает. Успех принесут энергичные действия, разумные давления там, где вам нужно что-то протолкнуть, заставить окружающих организоваться и быстро сделать важную работу. Рыбы. Сейчас вы инициатор, катализатор, полный энергии, энтузиазма. Люди склонны доверять вам, продвигать свои интересы и ждут от вас советов. Светофор – это оптическое устройство, регулирующее движение автомобильного, железнодорожного и водного и других видов транспорта. Я бағдаршамның не екенің барлығы білет, және бағдаршам болмаса, біздің қаламызда тіпті бүкіл әлемде хаос болатын еді. Айдана, сен білесің бе, Жапонияда бағдаршамдағы жасыл түстің орнына көк түс пайдаланады екен. Очень интересный факт, Аркеблан, и ты правильно заметил, что не было бы светофоров, тогда царил бы хаос на дорогах. Я неге біз бағдаршам туралы сөз қозғап отырмыз, себебі біздің келесі бейнесігімізде бағдаршам туралы айтатын боламыз. Сізбен біз күнделікті бағдаршамның көмегіне жиі жүгініп жатамыз. Адамзат тарихында ең тұңғыш бағдаршам 1868 жылы желтоқсан айында ойлап табылыпты. Бағдаршам жарық пен белгі беру арқылы көшедегі автокөлік жолы мен темір жолдағы көлік қозғалысын реттеуге арналған құрылғы. Ол белгі беру тәсілдеріне қарай түрлі түсті бағдаршам, позициялық бағдаршам және құрама бағдаршам болып ажыратылады. Алғашқы бағдаршам типтес құрылғы 1868 жылы 10 желтоқсанда Лондондағы Британ парламенті жанында орнатылды. Оны ойлап тапқан өнертапқыш Light атты азамат еді. Үш түсті электрлік шам 1918 жылы Нью-Йоркте, 1930 жылы Мәскеуде орнатылған. Темір жолда бағдаршам қызметі 20-шы ғасырдың басынан бастап орналасқан еді. Бағдаршам белгі санына қарай 1-5 саны аралықта болады. Оны автоматты түрде немесе қолмен қосылатын түрлері бар. Алайда дүние жүзі бойынша көлік қозғалысын реттейтін алғашқы бағдаршам ақштың Огайо штатында 5-ші тамызда орнатылған еді. Қазіргі таңда елімізде дыбысты бағдаршамдар да жоқ емес. Олар зағип жандар үшін өте қолайлы. Өйткені арнайы дыбыс жаяу жүргінші жолын анықтауға мүмкіндік береді. Бағдаршамдардың әсіресе жаяу жүргіншілер мен балалар және қарт кісілер үшін пайдасы өте зор. Олар қолайлы әрі қауіпсіз. Бағдаршамның тарихы жөнінде қысқаша мәлімет осындай. Жолда жүргенде абай болыңыз. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақпен сұхбат айдарының қонағы, бүгін бізде студияда нөмірі 1-ші жалпы орта білім беретін мектебінің жоғарғы санаты мұғалімі. Қолөнер шебері оқушыларды қалалық, облыстық, республикалық, халықаралық сайыстарға дайындап жүрген ұлағатты ұстаз Қажымұратова Венера Санкибаевна. Венера ханым, біздің студияға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Саламатсыз ба. Менің аты жөнім Венера Санкибаевна. Мен бірінші мектепте жұмыс жасаймын осы қаланың орталығындағы. Бейнелеу өнер пәнінен, көркем өнер пәнінен сабақтар беремін. Енді мен осы 32 жыл жұмыс өтілімде жаңағы көптеген шығармашылық пен оқушылармен жұмыстана отырып, сонымен бірге арасында бір уақытым болған кезде өзіме кішкене бір көңіл бөліп жаңағы шығармашылыққа жұмыс жасауға тырысамын. Бірақ ондай бос уақыт көп бола бермейді, но дегенмен де арасында осылай шығармашылықпен жұмыстанғанды жақсы көремін. Жалпы өнердің қол өнер түрімен айналысқанын жақсы көремін. Себебі енді суретті сала білген адам арғаратта жаңағы өнердің жақсы әдемі болып көрсету, ол қол өнермен де көрсететін жаңағы өнердің түрі, жақсы түрі. Сондықтан жаңағы қол өнермен айналысатын адам ең бірінші жақсы мықты суретші болу керек. Бірақ мен өзімді суретшімін деп айта алмаймын, мен педагогпын. Сондықтан жаңағы менің ең өмірдегі мақсатым бұл жаңағы оқушыларды тәрбиелеу, бейнелеу өнері пәні арқылы оқушыларды эстетикаға, сонымен бірге жақсы әдемі заттарды көре білуге үйрету, сосын соны жаңағы өздерінің тек қана пән емес, басқа уақыттарда да жаңағы өздерінің түйсіктеріне қабылдай отырып, соны жақсы өмірде көрсете білу керек. Сурет арқылы болсын, қандай зат болса да жаңағы киім үлгісі арқылы болсын. Сондықтан жаңағы оқушыларды мен кішкентай кезінен бастап түске баулаймын. Түс бұл жаңағы бейнелеу өнеріндегі ең жоғарғы білімді талап ететін жаңағы өнердің түрінің бірі бұл енді. Да, Венера Санкибаевна, вы правильно отметили. Рукоделие – это прекрасное занятие, которое дает жаждущим творчества людям возможность самовыражения, даже если у этих людей нет
талантов. Венера Санкибаевна, скажите, пожалуйста, вы даете своим ученикам свободу самовыражения или же все-таки все по шаблонам? Жоқ, олай емес. Негізі жаңағы пән бойынша, берілген бағдарлама бойынша, біз ең бірінші сауатты жұмыс жасауға бейімдейміз. Жаңағы бірінші класстан бастап әліппеге санау, жаңағы әріптерді үйрететін болса, бейнелі өнерінде өзінің сондай сауат ашу сабақтары болады бірінші сыныптан бастап. Жаңағы бала композицияны білу керек, түсті білу керек. Міне жаңағы кішкентай кезден бастап солай бағыттағаннан кейін оқушы жаңағы сауатты сурет сала білгеннен кейін ары қарата шығармашылыққа әрине баулаймын мен. Себебі бір стандартпен сурет сала беруге болмайды. Отырған оқушы мысалы 30 оқушы болатын болса, ол 30 жеке тұлға. Сондықтан ол менің қойып отырған жаңа натюрмортым болсын, қандай да бір тақырыпқа берілген тақырыпты ол 30 оқушы 30 түрлі қабылдайды. Сондықтан әрине еркіндік беремін оқушыларға. Керемет. Ал енді қолөнердің түрлері көп қой, сіз қай түрімен айналысасыз және қай түрі сізге жақын? Қолөнердің түрі өте көп әрине. Қазіргі соңғы кезде жаңағы мысалға кесте мен де қандай өнердің түрімен айналыссаң да адамдарды таңғалдыра алмайсың. Бірақ соның ішінде бір креативті өнер көрсеткім келеді мен негізінде. Сол кезде менің жаңағы ең бірінші есіме келгені бір интернеттің беттерін аралай отырып бір балықтың сүйегіне бір кішкентай бір композиция көріп қалдым. Сол жаңа менің ойымда бірнеше айлар жүрді, бір жылдай жүрді. Сонан кейін бір күні жаңағы осы техниканы неге маған жасап көрмеске деп. Содан жаңағы эксперименталдық түрде жаңағы сазан балығының басын алып, жаңағы сүйектерін талдап көрдім. Ал мен анатомия жағын сол жаңағы өте қатты білмеген екемін балықтың сүйектерін. Балықтың бас сүйегінің өзіне өте көп деген не бір түрлі формулалар жақсы әдемі сүйектер табылады екен. Сонда жаңағы мен сол балықтың бастарын пісіріп алып, сосын сүйектерін бөліп алып, арнайы бір өңдеу арқылы мен жаңағы балықтың сүйектерінен соншалықты керемет бір қандай да бір бейнелерге ұқсас сүйектің түрлерін көрдім. Сонан кейін барып, сол жаңағы сүйектерін бәрін талдап болып қарағаннан кейін жай ғана бір қара матаның үстіне қойдым, себебі контраст жақсы әдемі көрінеді. Бұл табиғи материал ғой енді балықтың сүйегі деген. Сол жаңағы қойып келе бастаған кезде жаңағы ойыма керемет-керемет әдемі жақсы бір ойлар келе бастады. Сол әрине ең бірінші композициям жаңағы балықтың сүйегі арқылы мен жаңағы құстардың бейнесін көп көрдім мысалға. Сол менің жаңағы туындыларымда көп көрінеді осы жерлерде. Да, дорогие телезрители, у нас есть возможность посмотреть на эти работы. Давайте посмотрим, если можно, Ирина Ивановна. Мерсенкибайна, пожалуйста, объясните это ваше творение. Бұл жерде енді менің көрсеткім келгені, құстарды көрсеткім келді. Тырна соншалықты әдемі, нәзік құс екенін көрсетіп. Ал сол жаңағы тырналардың жаңағы аспанға қарап, жаңағы бір қандай да бір ұшуға әрекеттен тұрған бейнесін көрсеткім келді. Бұл осы сүйектер, мысалға жаңағы аяқтары, мысалға жіңішке қылқан сүйектеріне жасалған. Сосын жаңағы... Все это сделано из костей. Түгел балықтың сүйектері, түгел сазан балығының сүйектері. Сол мысалы қарап отырсаң, даже бейнелер жапырақшаға ұқсайды көріп отырсаңыз. Ал біз күнделікте осы балықты жей отырып, осы сүйектерді біз байқай бермейміз, иә? Осының бәрін біз жаңағы қоқыс жәшігіне лақтыра береміз. Это очередной раз доказывает, что все прекрасное рядом. Иә, ештеңеден керемет туынды жасаудың бір дәлелі осы. Енді қарай отырсаңыз, бұл жаңағы енді табиғаттың өзінің жаратқаны ғой. Жаңағы тіпті мына сүйектің өзі гүлге де жапыраққа да ұқсас. Ал мен бұл жерде ешқандай жаңағы егеу немесе қию кесу арқылы ешқандай ондай тәсілдерді қолданған жоқпын. Бар сүйектің өзіне жаңағы мозаика тәріздес құрай білдім. То есть как называется эта техника или это ваша авторская техника? Авторлық деп айта алмаймын, себебі мен интернеттен бір қана жаңа сізге айтып кеттім ғой, бір қана бір кішкентай бір суретті көріп қалдым да, ал бірақ тап осы композиция бұл еш жерде жоқ. Сондықтан мен осы тіпті Қазақстан суретшілерінің өнерлерін қарап жүрген кезде де сүйекпен жұмысты мен көрмеппін осы күнге дейін. Сондықтан мен бұл жұмыстарым енді мен авторлық деп те айта алатын болармын. Себебі бұл еш жерден көшірілген де жұмыс емес, немесе жаңағы әдейі арнап сатып алған материал да емес. Признаюсь, я тоже впервые вижу. И цвет вы очень хорошо подобрали. Мне кажется, это перламутровый, жемчужный.
Бұл жерде перламутр лақты қолдануға тура келді, себебі балықтың сүйегінің құрамында май кетпейді екен. Мен қаншама жаңағы обработка жасағанның өзінде де бұл майы кішкене деген қайта-қайта бетіне шығып тұрды. Сондықтан сол жаңағы иісін шығармау үшін жаңағы майы бетіне шығып кетпес үшін бетіне сол жаңағы тырнаққа пайдаланатын лақты пайдаландым. Бірақ жаңағы түрлі түстіге бояуға болғаннан көрі табиғи материалдың түсі әдемі деп ойлаймын. Мінекей құрметті көрермендер, өте керемет туынды. Бізде шынымызды айтсақ, осы сүйектен осындай керемет туынды шығады деп үш ұйықтасақ та түсімізге кірмейтін зат. Да. Венера Сакибаевна, скажите, пожалуйста, в наш современный век можно ли считать рукоделие чем-то важным и актуальным? Арине, өнерді білу де керек, оны жасау да керек деп ойлаймын. Мысалы, қазіргі кезде жаңағы дүкенде небір түрлі әдемі картиналар өте көп, бірақ ол қайталанатын зат. Ал егер адамның қолына шыққан бір жаңағы өзінің қолына шыққан бұйым болатын болса, ол еш жерде қайталанбайтын, эксклюзив деп айтамыз ғой мысалға. Сондықтан мен ойлаймын, ол болған дұрыс деп ойлаймын. Керемет. Көп адамдар менің икемім жоқ деп сол бастаған істі аяғына шейін жеткізбей тастай салады. Ал бұл осы қолөнер тума талант па, әлде уақыт өте келе тәжірибемен келетін? Жоқ, бұл енді жаңағы айтады ғой, 100%-ның 10% дарындылықпен келеді, но 90% еңбекпен келеді дейді. Сондықтан егер баланы кішкентай кезінен баулыса, оның кішкентайда қанында бір дарындылық белгісі болатын болса, ол жаңағы керемет жақсы бір білімді мұғалімнің алдына түсіп, ары қарата жұмыстанатын болса, әрине дарынды оқушыны тәрбиелеуге болады әрине. Ага, Венера Сакибаевна, скажите, пожалуйста, какой совет вы бы дали тем, кто хочет заняться рукоделием и творить такие прекрасные произведения, как вы? Қызығушылығы болу керек, ең бірінші. Сосын, егер қызығушылығы болатын болу жатырса, мысалға, қазір кезде интернет беттерінде өте көп қой. Мастер-класстар бар, немесе осы қаланың өзінде де көптеген суретшілер бар, мысалға. От соларға келіп, мысалға, сабақ алуға болады. Қазір материалдың түрі өте көп. Не бір түрлі материалдар бар, тек материалды көре білер, шығармашылыққа қиялың болу керек. Қиялың болатын болса, жаңын көріп отырсы ғой енді, даже балықтың сүйегінде сөйлетуге болатынын. Венера Сакибаевна, мы вас благодарим за очень интересную беседу и за возможность насладиться вашими произведениями. Пожалуйста, ваши пожелания нашим телезрителям. Жалпы мен адамдарға осы бүгінгі күннің таңы атқанымен сізге бәріңізге де осы әлемдегі тыныштықты тілеймін. Еліміз тыныш болып, басымыз аман болып, күндеріміз сәтті өтсін деп айтқым келеді. Керемет. Венера ханым, біздің студияға, біздің шақыртуымызды қабыл алып, таң атпай келгеніңізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта сіздің шәкірттеріңіздің жетістіктері көбейе берсін. Сіз де осы алған бетіңізден қайтпаңыздар. Суреттеріңіз өте керемет. Тек қана сәттілік. Рахмет. Картофель – второй хлеб. Почему его так называют? Ответ простой. На сегодняшний день этот продукт является чуть ли не основой рациона человека наряду с хлебом. Біздің екінші нанымызға айналған бұл көкөністі ежелгі үнді тайпалары осыдан 12 мың жыл бұрын өсірген екен. Және шында да картоп біздің екінші нанымыз деп айтудың бір жөні бар, себебі ең тез дайындалатын тағамдардың барлығына дерлік картоп қосылады. Да, ты прав, Еркеблан. Люди высоко оценили урожайность и питательность этого продукта. Ендеше дәл осы картоптың пайдасы мен зияны туралы біздің келесі бейнеөзегімізде. О существовании картофеля лет 200 назад многие страны и не подозревали, а сегодня популярность второго хлеба на нашем столе непрерывно набирает обороты. Блюда из картофеля уместны как на праздники, так и в будни. Сегодня выращиванием картофеля заняты не только промышленные агрокомплексы, но и обычные садоводы. И сложно представить огород без этого сытного и полезного овоща на грядке. Первый мешок с клубнями прибыл из Голландии и сразу же был посажен на аптекарском участке. Споры диетологов о пользе картофеля разнятся, однако все сходны во мнении, что овощ при умеренном употреблении не наносит вреда организму, а в некоторых случаях наоборот помогает справиться с проблемами желудочно-кишечного тракта, заболеваниями сердца и почек. Картофель содержит высокий процент калия, он обладает легким мочегонным эффектом, предупреждая отечность. Свежевыжатый сок картофеля используют для очищения организма от шлака в качестве слабительного средства при гастритах. Благодаря высокому содержанию калия помогает насытить сердце необходимым
элементом. Чтобы ваш организм работал как часы, употребляйте картофельный сок в равных долях, смешанный с морковным и свекольным, каждый день по стакану, и уже через неделю увидите результат. К тому же такой витаминный коктейль насытит организм всем необходимым. Дорогие друзья, мы продолжаем. А тем, кто только что подключился к нашему каналу, говорим доброе утро. Танымдық ақпарат, қызықты сюжеттер және қаламызда өтіп жатқан мәдени шараларды сіз тек қана Арайлы таң бағдарламасынан тамашалай аласыздар. Хорошая новость пришла из Темиртау. Ученик 11 класса Назарбаевской интеллектуальной школы физико-математического направления города Уральск Максим Ким получил золотую медаль в 12-й президентской олимпиаде по естественно-математическим наукам. В республиканском конкурсе приняло участие 172 ученика из разных уголков страны. В течение двух дней они соревновались по предметам физика, математика, химия и биология. Задачи олимпиады были сложными и интересными, признается Максим. Прошла на достаточно высоком уровне. Задания были на олимпиаде достаточно интересные. Данная олимпиада помогла мне проверить свои знания по всем четырем предметам естественно математическое направление. Я считаю это полезно, так как мне интересна данная область. Состав жюри был сформирован из числа победителей и призеров предыдущих международных и президентских олимпиад, студентов, магистров и докторов PhD, ведущих отечественных и зарубежных вузов. Максим очень трудолюбивый. Это его самое лучшее качество. В вопросе подготовки учеников к олимпиаде у нас мы говорим так, что 90% работы – это работа ученика, и 10% работы – это работа тренера, работа учителя. И золотая медаль, которую он получил, заслуженно получена им. Дорогие друзья, если вы хотите поздравить своих родных и близких с днем рождения или же просто передать теплые слова жителям нашего города, то звоните по номеру 933-433 или же обращайтесь по адресу Петровского 103. Я құрметті көрермендер, жақын жылы торшараңдарыңызды құттықтап, бір қуантып қойуға ұмытпаңыздар. Осымен Арайлы таң бағдарламасы өз мәресіне келіп жетті, көңілдеріңіз қуатты, атқан таңдарыңыз шуақты болсын. Да, дорогие друзья, время, отведенное для нашей программы, подошло к концу. Мы вас благодарим, что это утро вы провели вместе с нами. Мы желаем вам удачной недели.